бүгін алматыдағы мирас мектеп кешенде бала бақша қолданысқа берілді мекеме NNEF қоғамдық қорының 25 жылдық мерей тойына орай ашылды мектепке дейінгі мекемеге бір мезетте 80 шақты бала асияды. екі ғабатты нысанда балалардың өсіп дамуына барлық қолайлы жағдай жасалған мекеменің ашылуына қордың құрылтайшысы динара құлыбаева қатысты балалар мен ата аналар мектепке дейінгі мекеме жайлы қандай пікірде тілші тарқатсын бүгін мирас мектеп кешенінің өкілдері үшін қуанышты күн өйткені кең әрі үлкен корпустың ашылуы шараға nнев қоғамдық қорының негізін қалаушы динара құлыбаева арнайы келді қызыл лентаны кесіп жаңадан қолданысқа берілген мекемені аралап шықты бастысы оны балабақшаның балдырғандар үшін өте ыңғайлы етіп қуантты этот корпус ну вне всякой конкуренции бұл корпус өте үлкен әдемі іші кең әрі балалар үшін өте ыңғайлы бұл халықаралық деңгейдегі балабақша сондықтан онда қарым қатынас балаларға деген сүйіспеншілік бізді сүйсінтеді көрсеткен қызметіне тәнтіміз мекеме ата аналармен де тығыз байланыс орнатқан ал балалар болса қуана қуана келеді бар жоғы бес айдың ішінде бой көтерген мирас мектеп кешендегі балабақшаның жалпы көлемі 1756 шаршы метр екі қабатты мектепке дейінгі мекемеде бір мезетте 80 баланың жан жақты дамуына бар мүмкіндік қарастырылған жаңа нысанда төрткен топтық сынып асхана жатын бөлмелер үлкен спорт залы бар сондай ақ балалармен арнайы логопед пен психолог жұмыс істейді оған қоса мектепке дейінгі мекемеде шет тілдерін меңгеруге мүмкіндік бар мы работаем по интегрированным программам жалпы мирас мектебі халықаралық бакалавриат бағдарламасы негізінде білім береді сондықтан біздің балалар интеграциялық бағдарлама бойынша оқиды бүгін ашылған мекемеде балаларың күні бойы яғни кешкі 5-6-ға дейін болады сондай ақ жазғы демалыстада да балабақшыға балабақшаға келуіне мүмкіндік жасалып отыр айта кетейік мирас мектебі білім нарығында 20 жылдан астам уақыт нәтижелі еңбек етіп келеді мекеме халықаралық бакалавриаттың барлық үш бағдарламасы бойынша авторизат салған әлемдегі 272 мектептің бірі жадыра маржан Раши жексенбай атамекен бизнес